Елімізде әлеуметтік даму бағдарламасы өзгертіледі. Мәселен, 2018 жылдан бастап жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек енгізіледі. Бұл тұрмыстық деңгей төмен азаматтарды қолдауға бағытталған. Сондай-ақ ең төменгі күнкөріс деңгейін анықтау әдісі әзірленді. Яғни тұтынатын азық-түлік тауарлардың ең төменгі мөлшері қайта қаралатын болады. Осы шаралардың барлығы үкіметтің дағдарысқа қарсы жоспарында көрініс тапқан. Бұдан бөлек денсаулық сақтау саласын дамытудың 2016-19 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы мен ағымдағы жылдың көктеміне дейін білім беру жүйесінің жобасы да әзірленбек. Ал келер жылдан бастап тегін кәсіптік техникалық білім беру жүйесі іске асырылады.